Елімізде жабық мекемелердегі балаларға көрсетілетін зорлық-зомбылықтың саны артып отыр. Бұл туралы бүгін Орталық Азия диалог халықаралық конференциясында белгілі болды. Статистикаға сәйкес бүлдіршіндер құқығын бұзылуы әсіресе бейімдеу орталықтары мен кәмелеттік жасқа толмағандарды түзеу мекемелерінде көптеп тіркелуде. Сауалнама қорытындысы бойынша мұндағы қызметкерлердің 40%-дан астамы тәрбиеленушілерді ұрып соққан. Осыған қатысты жауапты орган өкілдері бүлдіршіндер құқығын бұзғандармен қарсы күресте өзге ел тәжірибелерін енгізуді ұсынды. Айта кетейік, қазір бала құқығы бұзылуының алдын алу шаралары бойынша Норвегия мен Ұлыбритания елдері жүйелі жұмыстар жүргізіп келеді. Норвегия, Ұлыбритания елдеріндегі балаларға қатысты ұйымдар, яғни балаларға қатысты мекемелер, ол 5, 10, 15 балаға арналған. Ол біріншіден бюджеттік үнемдейді, екіншіден нақты әр баламен жеке-жеке жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Ол жерде психологтар, социологтар балалардың мінез құлқын қалыптастыруға жұмыс жасайтын болады. Қазіргі таңда әрине бізде балаларға арналған мекемелер бар. Ол мекемелерде әрине белгілі бір сарапшылар, мамандар жұмыс жасайды, бірақ олардың қабілеттілігі жеткіліксіз.